Гайпаев өзінің айтып тұрған сөздерін және іс-әрекеттерін түсіне алды ма сол жерде? Енді ол кісіні сол уақытта бірінші рет көргендіктен мен айта алмаймын ол. Негізі былай свободно сөйлестім мен. Себебі видео жазбада ар жағында бір ер адамның дауысы шығып жатты да, денсаулығы жоқ қой, айта алмайды ғой деген сияқты. Артынан кейін ол видеоның соңына таман ағасы келді. Ағасы келді, бауырымды мазаламай қойыңыздар деп. Өйткені ол жарақатпен жатыр деп. Сіз бейне жазбаны түсіретін кезде жәбірленуші Гайпаевты ескерттіңіз бе? Видео жазбаға түсіруіне жатыр. Құқықтар мен міндеттері түсіндірілді ме? Жоқ, ескерткен жоқпын. Жалпы видео жазба түсірген кезде қылмыстық іс тіркелді ме? Сол сәтте білдіңіз ба? Қылмыстық іс тіркелген, тіркелмеген? Қылмыстық іс тіркеліп тұрған уақытта. Тіркеліп тұрған. Жақсы. Видео жазбаны түсіретін кезде тергеуші мен арнайы қаулы шығарылды ма видео жазбаны түсіру бойынша? Ол қаулымен сіз таныстыңыз ба? Сізге жолданды ма ол қаулы орындауға? Видео жазбаны тергеуші тарапынан ешқандай қаулы болмады. Өз басым қылмысты, біздің ең бірінші мақсатымыз қылмысты ашу болып табылады. Куәгерлер, күдіктілер анықтау болып табылады. Сол мақсатта өзім бейнежазба түсірдім. Яғни ешқандай қаулы шығарылған жоқ? Қаулы шығарылған жоқ. Сізге жеке тапсырма берілді ма ресми түрде бейнежазба түсіру керек деген? Берілген жоқ. Тергеу сотымен жасырын тергеу әрекеттерін жүзуге қаулы шығарылды ма? Сол уақытқа ма? Иә. Жоқ. Іс бойынша жедел тергеу тобы құрылған 2 рет, иә? Сол жедел тергеу тобының құрамында сіз барсыз ба? Бұндай іс-әрекеттер жасауға? Жедел тергеу тобы. Жедел тергеу тобы? Жоқпын. Жоқсыз. Сіз негізі білдіңіз ба? Қылмыстық процестік кодекстің 198 бабына байланысты тергеуші бірінші қаулы шығару керек екен бұндай іс-әрекеттер жасау үшін? Білем. Білесіз. Тергеу сотының қаулысы жоқ болса, яғни бұны құпиясыздандыруға да ешқандай қаулы шығарылмаған департамент басшысымен де аудандық полиция бөлімінің басшысымен, дұрыс па? Осы видеоны ма? Иә. Бұл видеоны арғарыта біз айналыспадық, өйткені полиция департаментінің тергеу басқармасы істі алды. Жақсы. Жалпы осыншама заң бұзушылықтар орын ала тұра түсірілген видео жазбаны не мақсатпен түсірдіңіз онда? Кешіріңіз. Мемлекеттік айыптаушы мүмкін өзі негізі бар шығар. Бір осыны түсіргенге қандайды бір заң тұрғысынан. Иә, соны, құрметті сот, соны. Бұл видеоны түсіргенім мен... Жоқ, заңға сәйкес қандай негізбен түсірдіңіз? Қандай негізбен сұрау жүргіздіңіз? Заңға байластырып беріңізші, қандай заң негізінде? Жедел іздестіру шаралары жоқ әлде басқандай жасырын тергеу әрекеттер ме? Жоқ, жасырын тергеу әрекеттер емес, жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу үшін күдіктілерді, куәгерлерді, өйткені сұхбаттасу барысында Азамат Гайпаев айтып отырды. Сол заңның заңның атауын, нақты бабын айтып беріңізші. Нақты бабын айта алмаймын. Басқа сұрақ жоқ. Жақсы, сізде сұрақ бар ма? Мынандай сұрақ, кешіріңіз. Куәлжан, сіз яғни жаңа айтып отырсыз, Гайпаевты видео түсірілім жасау жөнінде ескертпедіңіз, иә? Дұрыс қой? Қылмыстық процестік кодексіне сәйкес, талаптарына сәйкес, сіз тиісті хаттама толтыру керек болсыз. Дұрыс қой? Осы мән-жайлардың бәрін жаңа біле тұра, сіз сонда не қылып түсірдіңіз сонда? Не үшін түсірдіңіз? Бұл қылмысты ашу мақсатында, қылмысқа қатысты адамдарды анықтау мақсатында осы бейнежазбаға түсірдім. Өзіме қызметіме керек болады деп. Сіз видео түсірілім жасау жөнінде өзінің басшылығымен, басшы құраммен рұқсат алып сөйлесіңіз бе ол жөнінде? Жоқ, бұл уақытта мен ешкім рұқсат алған жоқпын. Өйткені деген Азамат Гайпаевпен бірінші барып сөйлескен мен болдым. Сол уақытта әрбір сұрақты
сол бейнежазбаға түсіріп отырмыз. Түсінікті. Сұрау жоқ. Барлығы осы қылмысты ашу мақсатында істелген іс-шаралар болатын. Қоя беріңіз. Құрметті айтыңызшы, сіз сол кезде айтасыз, жәбірленушілер, күдіктілер деп бөліп отырсыз. Ол кезде сондай қаулылар шығып. Қаулдар шыққан жоқ, ол кезде мен қазіргі не бойынша айтып отырмын. Бана бір сөзіңізді айтыңыз, Ғайыпбаев, менімен тілдесуге қарсы болған жоқ деп. Неге онда заңсыз әрекет жасадыңыз? Сұрақтарыңызды нақтылап қойыңызшы. Қандай заңсыз әрекетті ретінде сіз нені айтып отырсыз? Видеоны түсірудегі мақсатыңыз жеке мақсат болды ма, әлде қылмыстық істің шеңберінде болды ма? Жоқ, тұра тұрыңыз, былай сұрақ қойыңызшы. Сіз өзіңіздің іс-әрекетіңізді заңды деп санайсыз ба? Мен жұмыс барысында. Жоқ, заңды деп санайсыз ба, заңсыз деп санайсыз ба? Білдіңіз ба сол кезде? Заңды деп санаймын, өйткені жұмыс барысында өзіме керекті мәліметтерді мен сұрап отырмын, тағы да сұраймын. Заңды болса, қандай бапқа, қандай заңға сілтеме жасап бере аласыз? Айтып беріңізші соны. Қай бапта жазылған, ешқандай хаттама толтырмай, сұрап, айтпай, видео түсіруге болады деген қай заңда жазылған? Бапты қазір нақты айтылмай, есіме түспейді. Жақсы. Сіздің бейнеңізді жеке мақсатта түсірілген деп қабылдауға бола ма? Жеке мақсатта өз бастаңыз ба? Мен қызметтегі адаммын ғой. Жоқ, қызметте сіз байланыстыра алмай тұрсыз ғой. Қай заң нормасына сүйеніп отырып түсірдіңіз? Жасырын тергеу әрекеттері емес. Айтылды ғой, жауап берді ғой. Жақсы, келесі сұрақ. Сіз Ғайыпбаевты біз видеодан көрдік, қалай әрең сөйлеп жатқанын. Сіз оның жағдайын, медициналық жағдайын қандай екенін сол жердегі емдеуші врачтармен сөйлестіңіз бе? Жауап бере ала ма, бере алмай ма? Медбикелер сол жерде жүрді. Мысалы, қай жерде жатқанда білмедік, жағдайын сұрадық, сөйлесе ала ма деп. Мына палата жатыр, сөйлессеңіздер болады деді. Сол кезде Ғайыпбаевтан өзіміз сұрадық. Күй жағдайын сізге сипаттап берді ма? Жауап бере алады деп. Сіздің қасыңызда отырды ма? Кім? Түсіріп жатқан кезде. Медбике ма? Иә. Жоқ, медбике болған жоқ. Енді келесі сұрақ. Сіз 4 күнді түсіргенсіз, ол бейнежазбаны. 15 күні іске тіркелген. Сол не үшін сол тек 15 күн ғана тіркелді? 15 күн ғана қылмыстық іске тіркелген. Бейнежазба ма? Иә. Тергеушінің несі бойынша, сұрауыңыз бойынша. Неге сіз бірден бермедіңіз деген сұрақ? Егер қылмыстың шеңберінде жасалған әрекет болса. Барлық мағлұматтарда, осы іс бойынша мағлұматтарда жинау барысында өзімдегі бар мәліметтермен бөлістім. Сол уақытта тергеушіменен осы видеоларды алдым. 15-не дейін Ғайыпбаевтан ресми түрде жауап алып қойды ғой? Ол жағын білмедім. Сұрағым жоқ. Жәбірленушілердің өкілі Мұстапаев. Жаңа медбикелер болды дейсіз. Сіз медбике мен врачтың айырмашылығын білесіз ба? Қандай екенін? Врачтар, емдеуші, дәрігерлер, медбике сол жердегі қызмет атқаратын қызметкерлер. Енді сұрақ, сіз медбикеден рұқсат сұрадым дейсіз. Врачтан рұқсат сұрадыңыз ба? Врачтан. Түсіндім сұрағыңызды. Медбике болғанда сол аурухананың сол Азамат Ғайыпбаевқа қарап атқан медицина қызметкерлері. Медбикелер қарамайды ғой, врачтар қарайды ғой. Жоқ, мен медбикеде былай айтып отырмын да, образда. Сол жердегі қызметкерден сұрадым. Мен дәрігер деп, медбике деп не тұтқан жоқпын. Кім аты жөні бар ма ол дәрігердің? Аты жөнін білмедім. Не деп айтты ол? Мен емдеуші врачмын деп айтты ма сізге, әлде басқа? Өзімізді таныстырдық. Осындай азаматтан сөйлесу керек деп, азамат мына жерде жатыр деді. Соны кірдіп сөйлестік. Кімін деп сізге айтты ол? Өзінің лауазымын, қызметін айтты ма? Лауазым есімде жоқ ол қазір уақытта. Анықтамайсыз ба енді? Анықтамадыңыз ба деймін? Емдеуші врач ма, басқа ма? Жалпы болады деді, сонымен қатысуымен жауап алдыңыз ба? Сол палатада отырды ма жаңағы? Ол сұрақ қойылды ғой. Жақсы, қай уақытта барып жауап алдыңыздар? Қай мезгілде, тәуліктің уақыт? Түн уақытында болды, сағат 4 пен 5-ің арасы. Таңғы 4 пен 5. Сол ауруханаға барып сондай мәлімет алуға неңіз болды ма жаңағы? Экстренді болды ма сондай жауап алуға?
Енді қылмыс болғаннан кейін бәрін жан жақты қарау керекпіз ғой. Әрбір куәгер, әрбір көрген білген адамды сұрау. Сіз барған кезде Ғайыпбаев ұйқыда болды ма, оятып алдыңыздар ма? Жоқ, ояу болды. Қалай білдіңіз оның ояу болғанын? Палатаға кірген кезде бізге қарап отыр. Палатаның свет жанып тұр. Сізге дейін оятқан ғой біреу. Ол жағын білмедім. Мен кіргенде ояу болды. Болды, әзірге сұрақ жоқ. Қойыңыз. Рахмет. Жақсы, куә, енді нақты айтып беріңізші, бұл сіздің істеген іс-әрекетіңіз қандай тергеу болмаса жедел тергеу әрекеттеріне жатады? Өзінің аттары бар шығар, иә, бұлардың? Қалай аталады ол тергеу әрекеті? Енді біз қылмыстық іздестіру бөлім болғаннан кейін, енді бірінші мақсатымыз ол қылмыс болғаннан кейін қылмыс орнына бару, куәгерлерді, күдіктілерді анықтау мақсатында жан-жақты жұмыс жасаймыз. Мен мысалға бірінші Қамалжай дүкеніне жағына барып, сол жақта жұмыс атқардық. Одан кейін осы Азамат Ғайыпбаевтың дене жарақатымен аудандық ауруханаға түскен жайлы естіп, ауруханаға бардық. Сол жерде мен өзім ана телефонды қосып, видеоға түсіріп отырдым. Осының барлығы қылмысты ашу, күдікті адамдарды анықтау мақсатында болған. Барған кезде дәрігерден рұқсат алдыңыз ба? Сұрақ қойылды ғой. Рұқсат берді ма сізге? Рұқсатын берді, кіргізді. Одан бөлек қандай тергеу әрекеттерін жасадыңыз сонда? Одан кейін жасадыңыз ба Азамат тергеу әрекеттерін? Ғайыпбаевқа қатысты. Иә. Жоқ, Азамат Ғайыпбаевты сол уақыттан кейін мен көрген жоқпын. Тек видео жазба жасадыңыз, содан кейін Сонан көрген жоқпын. жақсы, түсінікті. Рахмет, басқа сұрағым жоқ. Сізде сұрақ бар ма? Құрметті сот, рұқсат па, мен бір сұрақ қойсайыншы. Біз бейнежазбаны кеше бақылаған кезде бейнежазба үзіліп түсірілген. Неге бөліп түсірілген? Тоқтаусыз түсірілмеген. Екі бөлімнен тұрды. Үш бөлік. Үш бөлім, иә. Үш бөліктен. Ама телефонның айтқанда память дейді ғой. Ұзақ не етпейді, қайттан қосып беріп болды. Содан мен қостым. Үш рет сөйтіп бөлдіңіз ба? Монтаж болған жоқ па, ешқандай? Монтаж болған жоқ. Оны қалай дәлелдейсіз? Монтаж болмаған қалай дәлелдейсіз? Түсірген мен ғой, мен қалай монтаж жасаймын, білемін ғой өзім. Ешқандай ол жерге неткен жоқпын. Именно біздің кешенсен көрсетші. Именно біздің кешенсен көрсетші. Именно біздің кешенсен көрсетші.